Үшіншісі, пайғамбарымыз сам айтады, мынау оң қолымен садақа бергендер сол қолы білмей қалған адамдар дейді. Солар сөрден шығарылады дейді. Махшар әлемінен. Не? Аршының көлеңкісінен. Оны уақытта мен өзім де көрдім. Бір кісіні көрдім, садақа беріп отырды. Мына сол қолын арқасын тығып тұр былай. Не істеп жатыр десем, енді сондай қыбыр хадис естіп қана мына көріп қоймасын деп салып отырмын дейді. Ойбай аға, ондай емес, ол жерде мақсат сол қолын тықпай ақ қой, ода тұрған. Оң қолын берген садақаң сол қолын көрмесін деген ондай мағынада емес. Қандай мағынада? Жария, мақтанбай ешкімге, рия болып қалмасын. Енді Құдайға шүкір сен сияқты ана тентебеді емес, сен беріп отырып қой деп айтпа сен. Не садақа жария, ол садақа екіге бөлінеді. Жария жасырын болып екіге бөлінеді. Мысалы, Алла разы болсын, мешіттер бір кісілер соқты ғой, Алла разы болсын, бұл жария, бұны таба алмайсың енді. Бір кісілер жаңағыдай көше жасап беріп жатыр, ол садақа жария, жарияланып кетеді. Екінші бір садақалар бар, жасырын сыр болады, ол садақаларды не айтпайсың, айтып керек емес. Қазақта сөз бар, мен естім оны. Сауаптың түбі тесік дейді біреу айтады. Ей бауырым, сауаптың түбі тесік емес, шелек емес ол тесілетін. Сен қашан міндет қыласың, сол кезде тесіледі ол. Құран кәрімде айтады, «Ла тубтил а'малакум». Сендер өздеріңіз істеген жақсы амалдарыңды төгіп жібермесіндерші дейді. Батыл қылып жіберме ол амалыңды. Амал жасаймыз, Алла сауап берді, қашан міндет қыласың, сол кезде тесіледі ол. Болды, жоқ енді ол. Етіңіз демей ақ қойын. Демек, оң қолымыз берген садақаны сол қолымыз білмеу, осындай жақсы амал жасай берсек, Құдай қаласа, махшар әлемінде сонша халайықтың ортасынан марапатталынып, пәленше деген баласы, пәленшенің қызы деп біздің аталарымыздың, әкеміздің атын атап тұрып, иншалла марапатталынады екен сол жерде. Алланың берген нығметін, дүниесін Құдай жолында сарптай бер. Алла үшін болсын. Қоғамға пайда келтіретін іс болсын. Сол түрмеде де мен көрдім, осы Сирияға спонсорлық қылған азаматтар да отыр. Сол ақшасын сол дұрыс жолға жұмсағанда мүмкін отырмайтын еді ғой сол кісілер, дұрыс па? Мен айтам, не аттыңа дейін бе, не ақшаңды не алып салып жатсың ол жаққа? Қырғын сондай бір саяси болып жатқан жерге. Сол үшін Алланың берген нығметінде дұрыс жолға пайдалану жайында расулалар не дейді? Ертең сұраласыңдар, ақшаны қайдан таптыңдар, қайда жұмсадыңдар? Осы мәселеде өте ықтият болу керек. Мынау сахабалар өздері амал жасаған кезде әрқайсысының өзінің деңгейінде жарысады екен сахабалар. Құран кәрімде аят бар, Алла тағала жақсылық, жақсы амал істеуде жарысыңдар өзара дейді. Омар Абу Бакрмен жарысатын еді, бірақ Омарға ешқайсы жете алмайды. Өте тақва, амалды көп жасайды, бірақ ол Абу Бакрге жете алмай жүр. Әр амалда Абу Бакрге жетемін дейді, қалып қоя береді. Сол Табук соғысында пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам адамдарға жариялады, құрметті азаматтар, сол мүмкіншіліктерің болған көмектесіңдер, не мынау әскерге қару алайық, көлік алайық, осындай ғазауат болайын деп жатыр. Сол кезде Омар радиаллаһу анху үйіне барды да бүткіл дүниесін жинап екіге бөлді. 50% үйіне қалдырды, 50% түйесіне артып келе жатыр. Және мынандай деп айтқан сөзі бар, е Омар, Құдай қаласа бүгін сен Абу Бакрден озасың деді. Сен қазір барасында осы 50% дүниеңді ортаға тастайсың, Абу Бакр бір арзымайды, бірдеңе алып келеді қазір жақтан. Сонымен Құдай қаласа бүгін оздың деп қуанып сөйлеп келе жатыр Омар. Кеп дүниесін қояды, пайғамбарымыздан дұғасын алады, ой Алла разы болсын деген секілді. Абу Бакр күтіп тұр енді Омар. Бір уақытта Абу Бакр радиаллаһу келе жатыр, 100% дүниесін алып келе жатыр. Бұны көрген Омар бірден пайғамбарымызға барып шағымданады. Я Расулла, Абу Бакр зұлымдық қылып жатыр өзіне дейді. Абу Бакрге айтыңыз, отбасында зұлымдық қылып жатыр деді. Үйіне еш нәрсе қалдырмапты дейді. Сол кезде пайғамбарымыз сұрап, е Абу Бакр, сен отбасыңа не нәрсе қалдырдың деді. Я Расулла, осының бәрін үйіме қалдырдым деді. Алла жолында жасаған, сіз айттыңыз ғой, Алла жолында кеткен дүниенің бәрі өздеріңе қайтады. Мен осының бәрін Аллаға бердім, отбасыма қалдырдым деп Абу Бакр радиаллаһу анху осылай жауап берді. Демек садақа деген осылай болады екен. Ол міндет қылатын нәрсе емес. Садақа жасалынған кезде ол айтылмасын, міндет қылынбасын. Абу Бакр радиаллаһу анху халифа болып тұрған кезде Билал радиаллаһу анху, бұл ислам әлеміндегі ең алғашқы муәззин, азаншы Расулланың, пайғамбарымыздың қаласы Медине қаласында жүре алмады. Өте қиын болды. Пайғамбарымыз сол Алла рахматына кеткеннен кейін сахабаларға өте қатты қиын болды. Мына өмір қызық болмай қалды. Оларға салса, ой әлемді тастап кеткісі келіп тұр бәрінің.
Бірақ ешқайсысы өз еркімен әлемге келе алмайсың, өз еркімен кете алмайсың ғой. Алланың берген өмірі сабыр етіп енді не соңына шейін сүруің керек. Білел кім Абу Бакырдың алдына келді. Е, Абу Бакыр, маған рұқсат ет, мен Мединеден басқа қалаға кетіп өмірімді сияқты өткіземін деді. Мына Мединенің қаласында жүре алмай жатырмын. Мединенің қаласындағы қалқиып тұрған әрбір зат мен Расулаға есімді сүре береді деді. Ана талаға қарап тұрсам, бірде Расулаға сүйерді отқан көрген едім. Мына көшенің ма жағына қарап қалсам, Расулан көрген едім сол жерде. Көшенің бәршасы мен Расулан есіме түсіре береді дейді. Еш нете алмай жатырмын дейді. Қиналып кеттім мен. Маған рұқсат ет, басшысымсың ғой сен. Мен кетейін басқа жаққа. Сөз Абу Бакыр жоқ, қимылдама. Сен ортамызда бол, сен керексің бізге деп рұқсат етпейді. Сол кезде Билал радиаллаһу анхудың сөзі бар. Ей Абу Бакыр, сен есіңде ме, уақытында мен құл болып жүрген кезде сен мені сатып алдың ғой. Сол кезде сен мені азат еткенің солай ғой, иә. Сен сол кезде Алла үшін мен азат еткен болсаң, мен жібермей кетем деді. Егер өзің үшін азат еткен болсаң, мен қалам деді. Қара қаяқтаған нәрсені еске түсірді. Абу Бакыр да соны айтты. Е, сен қаяқтаған еске түсірдің ғой, кет бар жолың болсын деді. Мен сен Алла үшін сатып алғам сол кезде. Алла үшін, валлахи, мен сен Алла үшін азат еткенім сол кезде. Жолың болсын, тұрма Медине деді. Деп осындай Билал радиаллаһу анху Мединеден кетіп қалды. Демек сахабалар осы амал істеді. Лағнеті шайтан есімізге сала береді екен. Біреуге жақсылық жасап қойсаң, 10 жыл уақыт өтуі мүмкін, сен соның алдына барған кезде есіңе түсіреді. Сөйтті де ол көмектесе алмады, сол кезде біз айтамыз, есіңде ме 10 жыл алдын саған келгенің ғой маған. Мен саған көмектестім ғой сол кезде, енді менің уақытым келді саған. Көмектеспейсің ба? Есіңде ме баяғыда деп айттың ба? Міне сауап кесілді енді. Енді сауап кетті, рия болды. Алла үшін емес екен, ол бір мансапты, бір пайданы көздеп істегенін көріп қалды. Демек тақырыпқа оралатын болсақ, иншалла махшар әлемінде оң қолымыз берген садақаны сол қолымыз бермей, білмей қалып, жаңағыдай сыртқы форматындағы тура түсінбей, астарлы сөйлеп жатқан сөз ғой әрине. Осылай садақа жасайтын болса, Құдай қаласа, махшар әлемінде не болады екен? Жүзіміз жарқ болады екен. Бұл нешінші адам еді? Үшінші адам.